Сәлеметсіздер балалар, бүгінгі жасайтын роботымыз робо-охранник. Робо-охранник жасау үшін бізге бірінші блок керек, ультрадыбыстық датчик, 2 шнур және бір ортаңғы мотор. Бізге блок керек, блоктың аяғын жасау керек. Ол үшін бұлай қосамыз. Бірінші аяғын қостық, екінші аяғы бізде бұлай қосамыз. Так, міне. Келесі бізге басын бұлай қосамыз. Келесі бізге охранниктің қолын қою керек. Ол үшін бұлай қоямыз. Охранниктің қолы. Енді екінші қолын бұлай қоямыз. Екінші қолы бұлай. Келесі бізге басын жөндеу керек. Ол үшін бұлай қоямыз. Келесі деталь қызыл. Бұны аламыз да. Так, бұлай қоямыз. Келесі әрекет бізде бұлай. Басын бұлай қозғалтпас үшін жасалынады. Так, міне. Келесі әрекет бізге енді моторды, ортаңғы моторды аламыз да, онда қоямыз. И ортаңғы моторды аға қоямыз. Аға қосамыз. Келесі бізде ультрадыбыстық датчик. Бұны аламыз да, бұлай өткіземіз де, так, бірге қоямыз. Бірге. Енді роботты қосамыз. Келесі бізге роботтың қолындағы мылтықты қозғалту керек. Ол үшін ішіндегі программаға кіреміз. Мұнда басамыз. А деген кнопкаға басамыз. Бүгінгі біздің робо-охранник роботымыз дайын. Оның атқаратын міндеті датчик. Яғни ультрадыбыстық датчикке қолды жақындатқан кезде ол атады. Құрметті балалар, оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.